Тайпс деген баспай. Енді еші бастайыз. Бүгін сіздермен тест тапсырмалары 50-74 нұсқа физика пәні бойынша қарастыратын боламыз. Бірінші есеп. Су бетіндегі толқынның бірінші және үшінші өркештерінің арасы 16 метр болса, толқын ұзындығы қаншаға тең болады? Біз алдында осы есеп қарастырған болатынбыз. Кім болды ол сабақта? Ай, мен сабақта қарап шықтым ғой бір рет. Алдын сабақ қарап шықтыңыз ба? Бірақ біз ол кезде 50-де 70 шығарған болатынбыз, иә? Мына осы бірінші есепке ұқсас есепті шығарған болатынмын мен, осы есепті ма мен? Қалай шығарасыз бірінші есеп? Кімде қандай ой бар? Бірінші және үшінші өркен. Бірінші есепте... Жоқ, е болмайды. Жоқ, а болады. А жауабы болады да, біз көр жерік. Не үшін а жауабы болады екен? Бізде мынандай үш толқын бар. Үш өркеш бар. Екінші өркеш болсын. Мына екеуінің арасы 16 метр болып тұр. Иә? 16 метр. Значит, мына толқын ұзындығы деген сөз, мына екі өркештің арасы. Бұл екі өркештің арасы бізде элементарлы 8 метр болады. Түсінікті ғой? Аха. Екінші, массасы 5 кг бала бастапқы жылдамдығы 20 метр секунд болатын қозғалыстағы денені тоқтату үшін атқарылатын жұмыс. Есеп немесін жазайық, бірінші жұмыстың формуласы қандай бізде? Фс. Тең болады F көбейтілген S теріп. Бізде не нәрсе бар? Бізде массасы бар баланың, және де баланың жылдамдығы бар. Ағай, бұл жерде былай істейміз. F-ті табу үшін mg-мен шығарамыз, ал S-ті табу үшін ары қарай бұл жерде. V азайтып V0 жемасын деп формулаларды ұмытып тұрмын. Давай солай істеп көрейік та. Бізде массасы 5 кг дене, бастапқы жылдамдығы 20 метр секунд, кейін барып ол тоқтату үшін деп тұр ғой. Сонда бізде екі жылдамдық бар. На самом деле мына V0 болып тұр. И соңғы жылдамдығы бізде қанша айтын болып тұр? V өзі тең болып тұр. 20 метр секунд. 0-ға. Аха. 0-ге тең болып тұр, иә, соңғы тоқтаған кезде. Осы жерде мында формула жасап болады. V квадрат минус V0 квадрат. V квадрат минус V0 квадрат тең болады. Неге? 2 а бөлінген s деген формула бар. Естеріңде бар ма? Мхм. Енді бұл жерді қараңдар. Бізде мысалы үшін мынандай дене болсын. Бұл жай үшін көзге оңай формула есеп болғанымен, на самом деле бұл жерде біраз дүние жатыр. Енді бұлай қарап қозғалып келе жатыр да, мынандай бір s арақашықтығы келіп тоқтады. Дұрыс па? Осы денеге қандай күштер әсер етеді? Үйкеліс күші, қарама қарсы. Мю м джи болады ол, иә? Мұнда м а әсер етеді, дұрыс па? Осы екі күш қазір жағдайда бір біріне тең, яғни мен жаза аламын мю м джи тең болады м а ға деп. Сол кезде біз қараймыз, мына жердегі күш төмен, мына күштің негізінде бұл үйкеліс күшінің жұмысы болу керек. Мен бұны наоборот мен жаза салайыншы. MA көбейтілген S деп. Енді бұл жерден қараймыз, мына жерден біз нені табамыз? Аны тауып аламыз, иә? Мына жерден аны тапсақ неге тең болады? Мына жерге келіп деп қойып, мына жерден аны тауып алатын болса неге тең болады? А тең. В квадрат бөлінген 2 S болады. Дұрыс па? Мына мынау қысқарақ кезде бізге не болады? MV квадрат бөлінген 2 деген болады. Ал бұл ненің формуласы? Кинетикалық энергияның формуласы мынау. Ендеше кинетикалық энергия бойынша теорема деген бар еді. Ол теоремада былай дейді. Кинетикалық энергияның өзгерісі ол жүйенің жасаған жұмысына тең болады деген бар. Сонда тек қана mv квадрат бөлінген 2 деген формуланы қолданып салсақ жеткілікті екен.
Kolonay kaçınca çıkart? 5 boladı. Jıldandığımız kaçınca? 400 boladı. 4000'ge 2. 400.000'e 2 sıra. 200.000'e 5 boladı da. 1 kilojoule. 1 kilojoule. Sı cevabı oladı. Келесі, 3. Салмақсыздық күйді сипаттайтын формула. Е болады. Сы болады. Болады, МГ. Енді давайте бастап көрейік. Бірінші салмақсыздық не екеніне жауап беріп көрейік. Салмақсыздық деген нәрсе? Салмақсыздық деген не? Андай бар еді ғой, мысалы, лифтпен түсіп, лифтпен көтерілу. Мысалы, қажетті болса. Салмақсыздық деген не? Сендер қалай түсінесіңдер? Мысалы, а болады ғой. А жоқ. Салмақсыздық менің салмағы 0-ге тең болатын жағдай, дұрыс па? Негізі жағдай осы. Салмақсыздықтың негізі сипаттамасы дененің салмағы 0-ге тең болатын жағдай. Енді қараңдар, мына формуланың ішінде қайсы жағдайда 0-ге тең болуы мүмкін? Условие. Мына жерде Б жауабы М тең МЖ П 0-ге тең болу үшін, либо М 0-ге тең болу керек, ол мүмкін емес нәрсе. Либо G 0-ге тең болу, ол тоже мүмкін емес нәрсе. Тура сол сияқты П, Д жауаптары, Е жауаптары да соған келеді. Ішінде бізге сәйкес келетін жауап, ол бізде мына А жауабы. Мынау А бізде G-ға тең болатын болса, мына P-міз 0-ге тең болады. А қай кезде G-ға тең болады? Дене еркін құлаған кезде, е? Дене еркін құлаған кезде дененің үдеуі G-ға тең болады да, денеміз бізде салмақсыздық жағдайды сезінеді. Тез аяқталды, біздік емес хабарға. Келесі, идеал газдың изохоралық қыздырылуы көрсетілетін график. Изохора дегеніміз, ол көлем тұрақты болатын график. Бұл жерде қараңдар, изохоралық қыздырылу дейді. Яғни, қыздырылу кезінде температура арту керек. 5-ті болады. Ау, 5-ті? 5-ті изохоралық процесс болады. 5-ті изохоралық қарашы, 1-ті изохоралық болып тұрған. Иә. 1-ті график. 1-ті. 5-ті деп тұрған. Бірақ қараңдар, бір өнді стрелка жоға қарап, екіншісінде стрелка төмен қарап болып тұр. Ол үшін біз не істейміз? Изохора процесін жаз көреміз. Изохора деген неге не нәрсе дейді? Формасы қандай изохораны? Көлем. Көп бөлінген тоқ константы болу керек, дұрыс па? Иә. Яғни мына жерде П өсетін болса, температура не істейді тоже мына жерде? Өсет. Тоже өсет. Яғни қысым өсіп жатқан жерде температура да өсетін болса, ол бізде дұрыс жауабымызға сәйкес келетін нұсқа болады. Мен қараңыздар. Жарайды. Қысым өсіп жатыр, демек температура өсіп жатыр. Аха. Түсінікті ғой. Не үшін? Yeah. Бірінші жауап екен, ана жақтан Д жауап екен. Енді 5-ші 4-пен немек ұқсас екен. Изохоралық процесс кезінде өзгеріске ұшырайтын шамалар. Коменты. Сы болады ма? Коменты. Коменты. Сы жауабы болады ма? Иә. Yeah. Бір атында идеал газдың ішкі энергиясы анықтайтын формула. Д. 3/2. 3/2 ньютон. Екі атында газ үшін қайсы болады? 5/2. 5/2 жарайсыңдар. Келесі, серіппеде жүк 9 секундта 180 тербеліс жасайды. Тербеліс периоды мен жиілігі қаншаға тең? Екеуін бір-біріне бөле саламыз ғой. Период. Жиілігі 20 Гц. Жиілігі 20 Гц. Жиілігі. Периоды 0.15 секунд. 0.15 секунд. Е болады. Е жауабы болады. Кәдімгідей мықты кесіңдер. Егіз, катушкада пайда болған өздік индукция электр қозғаушы күшінің энергиясы. Әй, өрнеге екен кешетіндер.
Қайсы түрде келе тұр? Микрофоны. Ағы. Болады ғой. Да болады ғой. Да, да, да. Да жауап болады, я. Бұл жерде бұл формуланы білу керек. Электр қозғалтқышының формуласының бірі ол LI бөлінген T еді. Алхам бол. 9-ды көрейік. Жер стейшн жердегі бақылаушымен салыстырғанда 0.18 с жылдамдықпен қозғалады. Стерженнің жердегі бақылаушымен байланысты қозғалыс бағытындағы ұзындығының оның тыныштық ұзындығына қатынасы қанша? Ha, микрофондарын сәл жай қойсаңдар, арттан да звук қатты шығып жатыр. Рахмет. Формула қандай болады бұл жағдайда? Релятивистік ұзындық деген формула қолданамыз ба? Иә, релятивистік ұзындық деген формула қолданамыз. L тең L0 түбірасты бөлшек 1 азайтылған V квадрат бөлінген C квадрат болады. Ой, 1 азайтылған V квадрат бөлінген C квадрат деген релятивистік ұзындықтың формуласы бар. Енді бізге табу керек L-дің L0-ға қатынасын. Сонда тең болады. Бөлшек 1 минус V квадрат дегеніміз ол бізде 0.18 С бөлінген 3 көбейтілген 18 дәрежесі. Жоқ, бұл жерде қойдың ғайын шық қазір қысқарып кетеді біз. Қарап қалмай болатын. А, жарайды. L бөлінген L0 дейміз бе мына жерде? Түбір астында деп қойып, мына 1 минус 0.8-дің квадраты қанша? 0.64. 0.64, мына C квадрат болады. Бөлінген C квадрат. C квадрат болады. Мына екеуін қысқарады. 0.06 болады ма? Е, 0.06 болады. Жауап 0.16. Са жауабы. Оныншы есеп шамдардың тізбекте жалғануына сәйкес келетін сұлба. Екінші сұрып. Екінші сұрып. Қатаңдықтар 200 ньютон бөлінген метр және 0.3 килоньютон бөлінген метр серіппелерді алдымен параллель. Содан кейін тізбектей жалғанған. Серіппелер жүйесінің екі жағдайдағы қатаңдығы қаншаға тең? Біреуі 500-ге тең. Қандай жағдайда? Анау 0.3 килоньютон ол параллель жалғанғанда. Ал тізбектей жалғанғанда 500-200 да бола ма? Қазір есептеп көрейік мен. Бірден есепте алмаймын. Екеуін параллель жалғаған кезде бізде ол қатаңдық ол жалпы қатаң тең болады. К1 қосылған К2-ге тең болады. Сонда 500 болып тұр бізде. 500 ньютон бөлінген метр. Енді тізбекте жалғаған кезде жалпы қатаңдық 1 бөлінген К тең болады. 1 бөлінген К1 плюс 1 бөлінген К2-ге тең болады. Мына жерге К2 береміз, мында К1-ді берейік. Сонда 1 бөлінген К тең болады. К2 мына жазылмай қалды. К2 бөлінген К1 көбейтілген К2 қосылған К1 болады. Дұрыс па? Иә. Yeah. Немесе К тең болады. К1 көбейтілген К2 бөлінген К1 қосылған К2. Не жерде 200 көбейтілген 300 қанша болады ол? 600 қанша? 60.000 бола ма? 60.000 бөлінген 500. 600 бөлінген 5 ол жаңағы 120 болу керек. 20 ма? 500 және 120. Бәрі түсініп отыр ма қыздар?
kızların demeydi. Mhm. Келесі, x-тен болады 0,125, косинус 2-ті теңдеумен тербелетін математикалық маятинде жүгі үдеуінің амплитудасының модулі дейді. Бұл жерде бізде... Туындаламыз ба? Үдеудің амплитудасы. Ай, жоқ. Туындалуды білесіңдер ма? О, түтін жасында туындай, сендер 11 жасындар білесіңдер қандай. X тем болады. Я білемін, сабыр. 0,25, косинус. 2 тіметті. Я. Бұны туындалмай шығарса да болады. Давай туындаласы. Бұл жүрде X макс көптілген омега квадрат па? Е, X макс негізді омега квадрат көптілген А. Бұл болады. Үдеуді максимум моменті болады. Туындалмай шығарса болады. Туынды келеші олар аламыз. Ha, bu yerde bize omega degenimiz kaç aytım bolup tur? 2'ye. 2'ye 4 köp bitilgen 0,125. 25. 1 bola mı? Ya. 1 metre bölünge sekund kvadrat. 13-ci hesap. İdeal gaz 12'de 32 litre kolemde alıp tur. Тұрақты қысында газы 45 келвинге жылтыққан кезде бұның көлемі 15-те 12 литр болды. Газдың бастапқы температурасы нешеге тең? Микрофондарыңыз жай қойыңыздар, қыздар, балалар. Яна, микрофоныңыз жай қойыңыз. Пропорция мен деспа? Болмай ма? Я, пропорциямен бұл оңай шығып кетпейді. Бұл жерде қыздырғанда деп тұр ғой, өзгерісін беріп тұр температураның. Алдында группада бізде бір адам сұрады, бір жігіт па, қыз ба? Соған еш шығарып бердім. Өткенде де бір шығарған болатын, соны тағы шығарасыз қиын емес. Қараңдар, идеал газ 12-де 32 литр көлемді алып тұр. Тұрақты қысымда, яғни бұл жерде изобара процесі. 45 келвинге жылытқан кезде оның көлемі 15-те 12 литр болды. Мен газынан былай істеп. Бірден ошаққа жазатын. Бірінші бізде V1 бар 32-ге тең. Теңдеуін жазық демек кезінде. Тұрақты қысым кезде қандай болады теңдеу? Пова бір, тең бөлерті бір. В2, Т2. Мхм. Т2 тең болады, ол Т1 қосылған 45-ке тең болып тұр. Дұрыс па? Өйткені 45 келвинге жылтыр. Иә, иә. Ну, ары қарай жазайық. Демек, В1-іміз бізде 12-де 32-ке тең. Бөлінген Т1-іміз. Тең болады, В2-іміз бізде 15-те 12-ке тең. Бөлінген Т1 қосылған 45 дейміз. Енді мында қатынасы бар. 12-те 32 бөлінген 15-те 12 деген қатынасты аламыз. Ол тең болады Т1 бөлінген Т1 қосылған 45-ке тең болады. Мына екен бөлініс қаншаға тең болады? 12'de 32, 15'e 12'ke. 12'de 32, 12'de 32 bölüngen 15'te 12. 0,81 ekeni.